Жол құрылысы саласында кадр тапшы. Елімізде 4000 маман жетіспейді. Негізгі жұмыстар тоқтайтын қыс маусымында да мәселе өзекті. Ал құрылыс қызатын жаз кезінде көрсеткіш 2-3 есеге өсіп кетеді. Мәселен, Шығыс Қазақстанда салынып жатқан ең ірі 2 жол құрылысына дәл қазір 400 маман керек. Бұл жағдай жол сапасына қалай әсер етеді? Жастарды бұл бағытқа тарту үшін не істеу керек? Өскемен Талдықорған және Қалбатау Майқапшағай жол құрылыстары Шығыс Қазақстандағы ең ірі жоба. Қос құрылысқа 17 миллиард теңгеден астам қаражат бөлінген. Бүкіл ел аяқталуын асыға күтіп отырған осы жұмыстардың сапасын бақылайтын зертханашылар қазір жоқ тыңғасы. Облыстағы жол сапасына жауапты мекеменің зертхана инженері Еркін Даумовтың айтуынша, университетті бір жылда жол саласы бойынша 15 маман бітіріп шықса, соның 5-еуі ғана өз мамандығымен жұмыс істейтін көрінеді. Сол 5-еудің 1-еуі ғана зертханаға орналасады. Бұл жол сапасын саралайтындар аздығын білдіреді. Қалбатау Майқапшағай автожолы бойынша зертхана басшысы 450 мың зарплат, және лаборанттар 250 мың жалақымен қажет. Жол зертханасының мамандары жол құрылыс материалдарын уақытылы тексермегендіктен жол құрылысының сапасы өте нашар болады. Аталған жол нысанына тапсырыс беруші Қазавтожол ұлттық компаниясы өкілдері бізге осы 2 жолды салып жатқан мердігер компаниялардағы кадр тапшылық жайлы нақты ақпарат жинап берді. Сөйтіп оларда инженер, геодезист, экскаватор және бульдозер операторлары, қарапайым жұмысшылар жетпей жатыр. Осылайша 2 құрылыс басына дәл қазір 400 маман керек екен. Основное, значит, почему люди не идут строительство дорог, это жол салуға адамдар не үшін келмейді? Біріншіден, бұл маусымдық жұмыс, яғни сәуірден қарашаға дейін ғана еңбек етеміз. 4 ай тоқтаймыз. Екіншіден, жол салып жатқан соң әрине шалғайда, далада жұмыс істеуге тура келеді. Тіпті вақталық қалашықтар салсақ та көпшілік отбасынан алыс жүргісі келмейді. Бақыт Қалымов жол құрылысы саласының ардагері. Еңбек жолын сонау 1970 жылдары бастаған азамат құрылыстағы қиындық кадр дайындаудағы кемшіліктен кетіп жатыр деп санайды. Айтуынша, өнеркәсіптік азаматтық құрылыспен жол, көпір құрылыстарының барлығын біріктіріп тастаған. Бұл үлкен қателік, өйткені әр бағыттың өз құрылысшысы болу керек, дейді ардагер. Жол құрылысы мен көпір құрылысының осындай салаға мамандықтарды таңдау үшін мектептерде сол оқу үлкен жоғарғы класс оқушылармен кездесулер өткізіп, сол жол туралы, көпірлер туралы әңгімені көбірек айтып, соларды тарту керек. Артында із қалатын сияқты. Із қалдырып отырамыз. Жол. Ол өмірлік болып қалады. Қазір мердігерлер кейбір керекті құрылысшыларды шетелден алдыруға мәжбүр. Мәселен, Қалбатау Майқапшағай бағытында сондай 50 адам жұмыс істеп жүр. Олар өзге облыстардан да кадрлер келсе, қуана қабылдаймыз, дейді. Ал Қазавтожол компаниясы білім басқармасына ең қажетті мамандарды қысқа мерзімде дайындау туралы ұсыныс білдірді. Эльмира Ахметова, Жігер Бабаханов, Шығыс Қазақстан облысы, хабар 24.